Міне естімей қалдым демеңіздер. Баруы 2 өгіз 1 серке, қайтуы 2 өгіз 1 серке әрекет жасаңыздар палуандар. Ол естімей қалдым демеңіздер. 2 өгіз 1 серкені барып аласың, 2 өгіз 1 серкені келіп аласың, әрекет жасаңыздар палуандар. Естімей қалдым демеңіздер. 22-ші пар салым кетіп жатыр ағайындар. Одан кейін құда қаласа міне көкпар көтеріліп өте береді, көкпар көтеріліп, салым көтеріліп кете береді. Естімей қалдым демеңіздер. О, міне бүгінгі түсіп жатқан салымның есебі жоқ. Бәріңізді бір-бір сыпыра айтып өттік. Қожанның баласы Бекен мырза, келіңізші чартақтан. Бүйте бермеңіздер енді мынау. Біздер көке міне, ол кісіге шапан. Бекен қайдасың келіңдер? Бекен қайда, келсеңіздерші. Ей, бәрекелді. О, Қаракөсе, Қаракөсе Оңғар қажының Месси есімді атыменен Дастан палуан салыпты. Төмен мәнін Шәріпбай ақсақалдың немересі Ашырдың баласы. Ей, бәрекелді міне. Міне. Ей, бәрекелді міне. Тай тұяқтан адамзат құлақтан семірет деген. О, белгілі кәсіпкер, іскер азамат Сансыз Арғын Сансызбайдың атыменен Мадок палуан басып келе жатыр көкпарды. Ей, бәрекелді я, міне. Төбесіндегілер. Болды, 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 болды. Аспай келе беріңіздер. О, міне. Месси, баруын. Аспай тұрмадық. Баруын. Көкпар жерде жатсын, көке. Баруын. Оңғар қажының Месси есімді атыменен алғи Дастан палуан тастады. Қайтуын. Қайтуын. Кіші жүз Мадок палуан Сүткенттік Арғын Сансызбайдың атыменен тастады. Қайтуын. Мына жігіттер кім төбесіндегілер?